Түлкібас ауданының полиция қызметкерлері адам пышақтау оқиғасын ашты. Бұл қылмыс жайлы тәртіп сақшыларына аудандық аурухананың дәрігерлері хабар берген. Осы аурухананың жансақтау бөліміне пышақ жарақатын алған екі жас жігіт жеткізілді. Түлкібас ауданының полиция бөліміне Түлкібас аудандық ауруханасынан екі жас жігіттің кесілген дене жарақатымен түскен туралы хабарлама келіп түседі. Тәртіп сақшылары дереу күдіктілерді іздеуге кіріседі. Соның нәтижесінде Састөбе ауылының 24 жастағы тұрғыны күдікті ретінде қолға түсті. Ол өзінің қылмысын мойындап отыр. Тергеп-тексеру барысында шұғыл іздестіру жұмыс іздеу барысында Түлкібас ауданының Састөбе ауылының тұрғыны газ аматы анықталып ұсталынады. Осы факт бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 106 бабы бойынша қылмыс қозғалып, қазіргі уақытта күдікті тұлғаға кепіл ретінде шара қолданылған. Күдікті азаматтан айғақ зат ретінде пышақ тәркіленіп алынған. Қазір ол қолхатпен үйіне босатылып, тергеу амалдары жалғасуда. Ал Шымкентте кезекті жол көлік оқиғасы тіркелді. Келеңсіз жағдай Тұрар Рысқұлов даңғылының бойында Теріскей шағын ауданының маңында орын алды. Осы жерден Шапағатқа бұрылатын қиылыста Мерседес және Лексус көліктері соғысып қалған. Куәгерлердің айтуынша Мерседес көлігі Рысқұлов даңғылының бойымен 18-ші шағын ауданнан келіп Шапағатқа қарай бұрылмақ болған. Ал осы кезде Лексус күншығыс шағын ауданынан Теріскейге қарай келе жатады. Сөйтіп Мерседес бағдаршамның қиылысынан өтіп кетпек болғанда Лексус келіп оның бүйірінен соққан. Айта кету керек, бұл уақытта қиылыстағы бағдаршам жұмыс істеп тұр. Жол апатының салдарынан екі көлікке едәуір материалдық шығын келді. Абырой болғанда адамдар ауыр жарақат алған жоқ. Қазір полиция қызметкерлері оқиғаның қалай болғанын толық тексеріп жатыр. Ал Арыс қаласы маңындағы Сырдария ауылында өрт оқиғасы тіркелді. Осындағы Мәншүк Мәметова көшесіндегі үйлердің бірінен өрт шыққан. Мұнда қораның шатыры мен ішіндегі 3,5 тонна көмір өртеніп жатыр. Оқиға орнына Арыс ауданындағы өрт сөндіру бөлімінен 2 арнайы техника мен 10 өрт сөндіруші аттанады. Олар түнгі сағат 1:30-да оқиға орнына жетіп, 45 минуттың ішінде тілсіз жауды толық сөндіріп үлгерді. Абырой болғанда адамдар зардап шеккен жоқ. Қазір өрттің неден шыққаны анықталу үстінде.